Балқаш қаласының оқушылары қаланың тарихы мен туристік мүмкіндіктеріне арналған бағыт-бағдар ойлап тапты. Жаңа жоба шаһарға келген саяхатшылардың қаламен жақынырақ танысуына мүмкіндік береді. Мәселен, былтыр Балқаш қаласында 15 мыңнан астам турист келіпті. Соның негізінде жергілікті бюджетке 250 миллион теңге пайда түскен. Бүгінде мұнда 4 демалыс аймағы бар. 2020 жылға дейін тағы 6 кешен салу көзделіп отыр. Бұл туристердің санын 70-80% арттыра түспек. Саяхатшыларға арналған экскурсиялық бағыт-бағдарды оқушылар мектеп мұражайында жасаған. Мы создаем вот такой... Біз қаламызды өте жақсы көреміз. Туризм экономикалық тұрғыда тиімді салалардың бірі. Сондықтан оқушылар қаламыздың байлығы мен көркем жерлерін, жағажайларды елімізге ғана емес, шетелге де жария етуде.